Барымыздың 2-ші сағатын бастасақ, бүгінгі тақырымыз Қазақтың дастарханына арналмақ. Студияға жайғасқан меймандарымызды таныстырып өтейін. Номер 49-ші жалпы білім беретін орта мектептің асыл әже кеңесінің мүшелері Жүке Сейілханова және Салтанат Құрбанова. Қош келдіңіздер, қалай жеттіңіздер, таңды қалай бастадыңыздар? Жақсы. Өздерің шақырғасын. Күріштен Гүлфия. Сендерге мына келген наурыз құтты болсын. Сендер арқылы осы Семей Тек арнасының ұжымын шығармашылық табыс тілеймін. Наурыз мерекесі құтты болсын, оң болсын, ақ мол болсын. Қыдыр атамыз келетін жақсы күндерде бақ береке, қуаныш әкелсін осы елімізге. Тыныштық болсын, тек соғыс болмасын деп шын жүрегімізден тілеймін адамдарға. Рахмет. Бүгін енді 15-ші наурыз жайлау күні. Енді былтырдан бері ұлыстың ұлы күнін тойлауымыз әртүрлі форматта, яғни жаңаша бір форматта тойланып жатыр ғой. Бүгін енді Қазақтың дастарханы десе міндетті түрде есті мұрынды жаратын бауырсақ, шелпек, сары май, ыстық сүт барлығы елестейтіндігі анық. Енді бүгін осы дүниелерге тоқталайық деп өзіміз шешкен болатынбыз. Енді ұлыстың ұлы жақындап келе жатыр. Кез келген шаңырақтың дастарханында табылатын осы бір дәмге тоқталсақ, ең әуелі енді осы бауырсақтың қамырына тоқталайықшы. Қалай дайындаймыз, дайындалу процесі қалай? Сонымен бірге мен енді осы эфирді пайдаланып, әгі қарттарын қадірлеген ел озады дейді. 49-ші мектептің мұға ұстанесі директоры Гүлфариза Темірбаевна арқылы сол ұлағатта ұстаздарға сәлем жолдағым келеді. Бізді осындай жерге, осы студияға келуімізге тікелей сол кісілердің қамқорлығы ғой. Егер ол кісілер сол мектептің жанынан әжелер кеңесін құрмаса, біз осында келе алмайтын едік. Ол кісілерге үлкен алғысымды айтамын, ол кісілерді де наурыз мерекесімен құттықтаймын. Сосын біздің әжелер кеңесінің төрайымы Жанат Сембаева арқылы өзім асыл әжелерімді мерекемен құттықтап, дендеріне саулық, әлемдегі бәрі жақсылық тілеймін. Сосын енді біз мына бауырсақ, оны мен өзімнің үйімде той болғанда, немерелерім туған күні болғанда, наурыз мерекесінде осы бауырсағымды дайындаймын. Өйткені бұның ішінде құнарлы дүниенің бәрі бар. Бірінші суға аштықымды қоям, оған сүт, май, жұмыртқа, сондай құнарлы дүниелердің бәрін тұз қосып, осындай қамыр илеймін. Сосын оны бір сағат аштып қойып қоямын. Сосын аштып қойып қойғаннан кейін қазіргі келіндердің құлағына алтын сырға, бәрі барып магазине сатып алады. Ол бәленбай теңгеге сатып алады, ал мынаны бір ғана коробкадағынан бәленбай бауырсақ шығаруға болады. Бір жағынан мүмкіншілдік. Сосын оны бір сағат аштып қойғаннан кейін осылай формада кесем. Содан кейін оны біз өзіміз айтатын кулинарный май деген май болады. Егер сұйық майға пысырсаңыз, мыналардың бәрі жатып қалады, көтерілмейді неде. Сол кулинарный майға пысырса, осындай әдемі бауырсақтар шығады. Сосын енді бізде Қазақта ұлыс күнінде өткендерімізді еске аламыз. Өлі жібімей, жебемей, тірі байымайды дейді екен қазаққа. Мен өзім әр жұмада, өзім келіндерімді, қыздарымды осындай жеті нанымызды пысырып, үйімізде өткендерімізді еске алып, құранымызды оқып, қалғандарымызға береке тілеп отыратын, біз енді ескіден қалған көздеріміз ғой. Сондай дастарханымызға береке тілеп отыратын адамдармыз. Сондықтан енді мына бүгінгі эфирге шақырып, осындай жақсы дәстүрді сұрап, бізден ақыл кеңес алып жатқандарыңа, қарты бар үйдің қазынасы бар дейді. Біздің 49-ші мектептің әжелер кеңесін үнемі шақырып тұрасыңдар. Біз Семей, осы Сәлем Семей телеарнасын үнемі көріп отырамыз. Сіздерге көп рахметімді айтамын. Енді екінші, сосын сиыр сауамыз, біз бұрынғы әжелеріміз ғой. Сосын ол сиырды сауып, сүтін пысырып, одан айран үйтіп, соның қатық деп аталатын, қазір сүзбе қатық деп жатады ғой. Осы қатығымызды айраннан сүзіп, тұздап береміз. Бұның бәрінде қазіргі заманша айтқанда кальций аламыз, кальций жейміз деп жатады. Біздің осы тамағымыздың бәрінде кальций дегендеріміз толып тұр. Сосын сиыр сауамыз, сүтті сауып алғаннан кейін оны тартамыз. Содан мындай сары май,
сармайын сақтап, мына ұлыстың ұлығынде әлгі ұзын сары келет деген уақытта соғымыздан қалған сыбағамызды, осы сармайымызды қойып, наурыз көжелерімізді пысырып, сондай ұрпағымызға өзімізше бір жақсы тәрбие беріп жатырмыз деп ойлаймын. Бәріңізге, осы тыңдап отырған келіндерге, бәріне, қыздарға жолсты болсын деймін. Көп рахмет тағы да. Иә, расымен де дәл қазір мына біз енді экранның ар жағынан дәл қазіргі атмосфера сезіліп жатыр ма, сезіліп жатқан жоқ па білмеймін, бірақ та бізде расымен де наурыздың иісі шыға бастады десек те болады. Осындай дүниені көрген кезінде ауылдағы тыныс тіршілік, бей-берекет, осы атаң мен әжеңнің қасында жүрген осы майдың иісі шығып жатқан асхананың, ас үйдің иісі ерекше дәл қазір өзім есіме түсіп отыр да. Иә, наурыздың барысы. Рустем, егер де құпия болмаса, мысалға бауырсақ пен, дәл қазір енді бауырсақты көріп отырмыз ғой, бауырсақ пен шәйпек десе қайсын таңдар едің? Бауырсақ таңдар едім. Не себеп? Білмеймін, оның енді себебін айта алмаймын. Шәйпек де дәмді ғой, бірақ енді бауырсақ ерекше, орны бөлек қой. Ас болсын енді мына жерлерің дәмінен, сосын дәм татып. О, міндетті түрде, біздің екеуміз міндетті түрде дәм тататын боламыз. Енді бізде өзімізде енді ұлыстың ұлы күні деген кезіміз емес, тек жалпы дастарханымызда үнемі қатығымыз, майымыз, бауырсағымыз, ұсақ бауырсақ, яғни әр жерде, мысалға енді біздің өзіміздің шығысымыздың өз өңірлерінде де әртүрлі айтып жатады. Ши бауырсақ деп айтып жатады, қол бауырсақ, жол бауырсақ деп. Одан кейін талқанымыз, тарымыз, жентіміз тұрады. Дәл қазір енді бізде жент те бар. Дәл қазір енді осының дайындалуына тоқталайықшы. Енді жент туралы айтпас бұрын, енді жер бусанып, тоң жібіп, бәйшебішек бір жаратын табиғат ананың құрсауы ашылып, енді жер дүниенің бәрі жібіп сала беретін көктем мерекеміз құтты болсын. Наурызымыз мерекелі, берекелі жыл болсын. Елімізге, әр отбасымызға тыныштық, амандық, береке, бірлік беріп, балапандарымыз тек қана бейбітшілікте өмір сүрсін деген келеді енді. Мына бізді шақырып отырған Семей телеарнасына өздеріңе шығармашылық табыс тілеймін, еңбектерің жана берсін, бәр бақыттарыңды еңбектеріңе табыңдар деген келеді. Енді қазақтың дастарханы программасы бойынша келіп отырмыз енді. Мынау жент деп айтады қазақтың. Кейде талқан, қоспа деген аттары болады енді. Бұл негізі дайындалуы бидайды қуырып, ерте кезде әжелеріміз диірменге тартып ол бидайды. Содан талқан жасайды. Талқанға бұның құрамына сары қайнатылған ірімшік, ауылда болса енді ірімшік қосатынбыз, қант қосылады, содан кейін сармай құйып, бұл талқанды қатырып дастарханға қоямыз. Бұл табылмайтын ең тәтті тағамның бірі болып табылады. Одан кейінгі ши бауырсақ, ұсақ бауырсақ деп айтамыз енді. Бұның да құрамында 10 кішкентай ас сотысын қосамыз, қант қосамыз, кейде жұмыртқа қосып та илейміз. Бұны енді бір 5-10 минут тындырып қойып, барып ары қарай есіп, пысақтап кесіп, ыстық майға пысырып аламыз. Енді бауырсақтың өзінде де мысалға әртүрлі формада кетеді. Мысалға бірі ұзынша қылып келсе, бірі өзінің енді талғамына, өзінің сұранысына байланысты кетеді ғой. Енді қазақтың дастарханы деген кезде міндетті түрде беш бармақ елестейтіндігі жасырын емес қой. Қымыз қымыраны, айраны, қазық қарта жал жаясы міндетті түрде еске түседі. Дәл қазір енді менің ерекше бір осы бір дастарханға келген кезінде бүгін ерекше бір махаббат оянып отыр десем де болады. Сол кезде енді еттің қамырына тоқталайықшы. Еттің қамырын дайындаған кезінде қалай тындырып қою керек? Мысалға кейбір кезде шықпай жатады ғой. Соған тоқталайықшы. Не, енді ол еттің қамырын біз жақта жайма деп атайды ғой. Соны илеген кезде мен өз басым жоғары сұрыпты оннан илесе ол жақсы шығады. Одан кейін оған біз жұмыртқа қосамыз. Жұмыртқа қосса ол әлгі қайнаған кезде, сорпаға қайнаған кезде езілмейді, тұзын салып, енді анша қатты демес, анша жұмсақ демес, оны сөйтіп илеп, бірер сағат тындырып қойса ол дегеніңіз. Және дәгі қайта-қайта басып, солай отырамыз ғой нанды.
сол кезде ол жаймасы езілмейтін, жүп-жүп қағып жайып, оқтауменен жүп-жүп қағып жайсаңыз, ол нанның қамыры сонда ғана жақсы болады деп ойлаймын. Мысалға ас үйде жүрген енді қыз баласы болғаннан кейін міндетті түрде үйдегі анамыздың, әжеміздің қасында жүргеннен кейін осы бір еттің қамыры деген кезде ерекше есіме түсетіндігі, кейбір кезде айтады, сен күшіңді есептемей қатты қып илеп қойыпсың, енді жай алмай тұрсың деп айтады. Кейде бір оны бос қып илеп қойсаң, ол небір жайылмайды, небір қолыңа иленбейді. Осы кезде мысалға қалай етті қамырын қалай қатты немесе жұмсақ иленгенін қалай білуге болады? Мысалға мен өзім әлі күнге дейін соны білмей жатырмын десем де болады. Енді оған адамның көзі таразы дейді ғой. Енді жұмыртқасын құйып, оның кішкене суын құйып, сол қалпында қалай үйленетін. Қолыммен де өзі, енді біз күнде күнде істеп жүрген, енді біздердің қолымызда әбден не болып кеткен ғой, профессионал. Мысалға, сендер талла сондай күнге жеткісін енді. Дегенмен енді қатты қып үйлеудің керек жоқ, өйткені көп күш керек қой. Жай үшін. Иә, расымен де, қазір жүрсем саған ол күлкілі болып отырған шығар, ас үйде жүрсең мені түсінетін едің. Себебі менде кейде болады бір күшіңді есептей алмай қаласың да, қалай қатты иле қойғаныңды байқамай қаласың, бірақ оны ал енді оны оқтаумен жайып көрсең, ол бір ырқыңа да бағынбайтын кездер болады, бүкіл күшің кетеді, оны оқтаумен жайған сайын алақаныңның да күші кетіп қалады. Расымен де бүгінгі біздің тақырыбымыз өте қызықты, қазақтың дастарханына арналып жатыр. Студияға жайғасқан меймандарымызға, асыл әжелерімізге қояр сауалдарыңыз болса, хабарлассаңыздар болады. Байланыс нөміріміз 34 15 64. Ал дәл қазір шағын үзіліс жасап, сіздердің назарларыңызға әлемде талай қызық бар атты айдарды ұсынамыз. Сәлден кейін өздеріңізге қайта оралатын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Жыландар Антарктида, Жаңа Зеландия, Исландия, Ирландия және Атлант мұхитының кейбір кішкентай аралдарынан басқа барлық жерде мекендейді. Ең ірі жылан питондар мен анакондалар. Олардың ұзындығы 7 метрден асуы мүмкін. Әлемдегі ең кішкентай жылан ол ұзындығы 10 сантиметрден аспайтын тетрагеластома карлайы. Олар әртүрлі ұсақ жәндіктермен, негізінен термиттермен қоректенеді. Әлемдегі ең ұлы жылан Австралияда кездесетін тайпан маккоя. Оның уы корольдік кобраның уынан шамамен 180 есе күшті. Оның бір рет шағуы арқылы қанға енгізілген оның мөлшері 100 адамды өлтіруге жеткілікті. Ал ең ірі әрі улы жылан бұл патша кобрасы деп аталады. Адам осы жыланға жақын келіп қалса, онда ол бұл кобрамен көз деңгейінде теңесіп, қозғалыссыз оған тыпыршымай қарап тұруы керек деп есептеледі. Себебі жыландардың көру қабілеті нашар дамығанымен, олар жылы заттарды ажырата алады және қозғалысты жақсы сезінеді. Сонымен қатар ең ұзын улы азу ол габун гадюкасында. Олардың ұзындығы 40 мм-ден асады. Бақытымызға орай бұл жаратылыстар ешқашан адамға бірінші шабуыл жасамайды. Ендігі кезекте Гиннестің рекордтар кітабына сәйкес сағатына 16 шақырым жылдамдыққа дейін қозғала алатын әлемдегі ең жылдам қара мамба жыланы. Ол аса агрессивтілігімен, жоғары жылдамдығымен қауіпті. Сондай ақ табиғатта екі басты жыландар да кездеседі. Дегенмен олардың саны айтарлықтай көп емес. Мұндай жыландардың жабайы табиғатта ұзақ өмір сүруі сирек. Өйткені екі бас бір біріне жиі агрессивті болып келеді және жыланға шабуыл жасаған жағдайда оларға қай бағытқа қозғалу керектігін шешу қиын. Жыландардың қабағы мөлдір болады және үнемі жабық тұрады. Сонымен қатар олар қолайсыз жағдайда да ұйқыға кетуі мүмкін. Жалпы алғанда түрлерге байланысты жыландар 4 жылдан 30 жылға дейін өмір сүреді. Жыландарда мұрын бөлігі бар, дегенмен олар оның көмегі арқылы иіс сезе алмайды. Ал қоршаған ортадағы бөлшектер иісін айыр тілінің көмегі арқылы сезеді. Жыландарда сыртқы және ортаңғы құлақ, сондай-ақ құлақ жарғағы жоқ, бірақ олар тербеліске өте сезімтал келеді. Сондықтан жыландар жер арқылы өтетін дыбыстық толқындарды жақсы қабылдайды. Сондай ақ жыландардың өсу қарқыны қартайған сайын баяуласа да, олар өлгенге дейін өсе береді. Бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымының бағалауы бойынша жыл сайын 100 мыңнан астам адам жылан шаққаннан қайтыс болады. Және тек Үндістанның өзінде осындай оқиғаның салдарынан жылына 50 мың адам өлімге ұшырайды. Жыландардың ас қорыту ферменттері жемтіктің түгі мен қауырсындарынан және тырнақтарынан басқасының бәрін қорытады. Ең қызығы, әлемдегі шамамен 725 түрлі улы жыландардың ішінде тек 250-і адамды бір шаққаннан өлтіруге қауқарлы екен. Иә,
Я құрметті көрермен, қысқаша үзілістен кейін біз қайта оралдық. Естеріңізге салайық, біздің тақырыбымыз Қазақтың дастархан деп аталады. Арнамызға жаңадан қосылған көрермендер болса, бізге қонаққа келіп отырған апаларымыз мінекей бүгінгі Наурыз мейрамы жайлы, Наурызда қойылатын, дастарханға қойылатын бауырсақ, шелпек, жалпы барлық тәтті дәмді жайлы айтып отыр, бізге өте қызықты мағлұматтар алып жатырмыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен, тыңдап алсақ. Қайырлы күн, байланыстасыз. Осы апалардан қоспан рецептін сұрайын деп едім. Қоспанның рецептін? Аха. Аха, хабарласқаныңызға көптен көп рахмет. Салтанат апа, енді дәл қазір осы қоспаның рецептін бөлсек, біздің эфирді тамашалап отырған біздің жеңгелеріміз енді ұлыстың ұлы күніне осындай бір тәтті ұсынған отыр екен. Жаңа айтып кеттім ғой, енді бидайды бірінші қазанға қуырып алатынбыз ауылда жүргенде. Ол қуырылған бидайды диірмен тасына отырып тартамыз. Одан кейін одан талқан шығады. Бұл талқанға сары қайнатылған ірімшікті қосуға болады. Ет машина арқылы тартып, ұсақта бүгіттіп. Одан кейін печенье қосуға болады. Оны да ет машинамен тартып алып, оны тақтап. Қант қосасың, одан кейін сармайды ертіп, құямызда, талқанымызда араластырып, бір 5-10 минут қатырып қоямыз. Одан кейін алып, талқанымыз дайын болғаннан кейін дастарханға қоюымызға болады. Салтанат апа, енді жаңа бидайды қуырып, оны қол диірменнен өткіземін, бізде қазір оны мүмкіндік жоқ қой. Мүмкіндік жоқ, енді бізде қазір дайын магазиндегі талқанды сатып аламыз да, сол арқылы жент жасай беруге болады. Ал егер онды қуырсақ ше? Онды қуырсақ көп дәмді болмайды ғой, оннан гөрі бидайдың дәмі шығып тұрған жақсы болады енді. Негізі жент бидайдан жасалады ғой, талқан. Мен енді өзім үйдегі анам, енді қазіргіде енді қол дерме бидай қуырып жатпайды, сол кезінде жаңада өздеріңізге эфир сыртында айтып жаттым ғой, бізде талқан деп қуырылған онды айтады деп жаттым ғой. Сол секілді жент жасаған кезінде мен де жанында жүрген кезімде тарыны қалай қуырғанын, сол кезде онды қалай қуырғанын барлығын көретін де, содан кейін жаңада сіздерден сол құрамды сұрап жатқандығым рас қой. Менің мамам қандай рецептпен дайындайды екен, сіздер қандай рецептпен дайындайды екен деп. Себебі кез келген ас үй ханшайымының өзінің белгілі бір құрамы, өзінің бір рецепті болады. Яғни тіпті мен дайындаған дүниемен үйдегі сіңілім немесе апам дайындаған тамақтың дәмінде де бір өзгешелік болады. Мысалға осы рецепт айтқан кезінде қолы ауысып кетіпті деп айтып жатады ғой, ол қаншалықты рас? Мысалға қол ауысып кетуі мүмкін бе? Қол ауысып кетуі мүмкін емес шығар, енді әр адамның өзіне бір берілген табиғи талант болады ғой. Сосын біздің бір әжеміз бар еді, сол айтатын, тағамды осындай ыдысқа саларда пісмилла деп салыңдар, сонда оның берекесі көбейеді деп айтатын, енді алланы ауызға алып пісмилла деп сал деп. Сондай бір сенімдерге де сүйену керек шығар деп ойлаймын, жастар жағын айтып жатқаным ғой. Жаңа біз алғашқы сағатымызда тәттілерге тоқталып өткен болатынбыз, сол жерде біз пахлаватты тәттіге тоқталдық. Сол кезінде де келген мейманымыз, яғни Салтанат апайға да қойғанбыз, қамырды қаншалықты жақсы көру керек деп. Енді сол сауалды өздеріңізге де қойғым келіп отыр. Расымен де илеп жатқан қамырды қаншалықты жақсы көру керек, ол расымен де адамның энергиясын сезеді ма? Дұрыс, ол сезеді. Адам өзі бәрі ақыл ойын не нәрсеге аударып, соны осы жақсы болса екен деп жүрекпен істесең, не нәрсе жақсы болады ғой, жүрекпен істеу керек қой деп ойлаймын. Бәрі дүниені жүрекпен істесең, сонда ғана дүниең жақсы шығады. Сонымен жаңағыдай айтқандай бісмилла деп бәрін алып, бір тазалықпен жүрекпен істеген дүниеден жаман дүние шықпайды деп ойлаймын. Бүгінгі тақырыбымыз өте қызықты. Біздің өзімізге де осындай асыл әжелеріміздің кеңесі қышығанда болашақ ұрпақ үшін қажет қой. Студияға жайғасқан меймандарымызға қояр сауалдарыңыз немесе айтар ой пікірлеріңіз болса, хабарлассаңыздар болады. Тікелей байланыс номеріміз 34 15 64. Енді өткенін шаққа оралайықшы. Ең алғаш Жүкей апа мен Салтанат апа неше жасында ас үйге кірді? Сіз бастайсыз. Біз енді
Ас үйгө кичинтай күнүмүздөн болду го, биз өзүбүз 9 баламыз мисалы. Ол анамыздын жанында жүрүп, ол балдарга карасуу, алардын тамактарын бирге дайындасуу. Көп балалуу үйлөр энди бурунгу кезде. Сонда анасын көрүп, кызын ал аягын көрүп, ашын иштейт. Анамыз не истеси соган карап, сонун калай иштеп жатыр экен деп. Дал сол кишилердин кабагына карап өскөн урпакпыз го биз аналарыбыздын. Сөзлерден бир сөз эстип калмасам экен, туура өзүнүкүндөй жазсак экен деген ой менен солай тамакка кичинтай күнүмдөн араластым мен өзүм. 10 жашымдан араласкан чыгармын. 2 эгиз баурум болду. Сонун эне 2 бесикти эки жагыма коюп коёт. Сол кезде 2 бесикти тербетип анама көмөктөшүүгө бар жан тани менен берген сондай адам болуп өстүк энди. Тагамдарын да түр-түрүн анама карап дайындайтымын. Ол кисим мени жарыктык иманды болсун. Осын нанды ол кісі солай жақсы дейтін. Ол кезде ауылда нан дегеніңізді табаға саба, пешке от жағып сөйтіп пісіреміз ғой. Сонда осындай нандар пісіратын енді. Сондықтан енді Алла сол кісілерден үйренген тәрбиеміз деп ойлаймын. Салтанат апа, өзіңіз ше? Мен енді өз үйімде жүргенде қыз баланың жұмысына көп араласпадым. Ол бала ның жұмысын далада қар күреу, қорада сиырдың астын тазалау, шөп салу, суғару деген жұмыстармен айналыстым. Өйткені әкем ауру болды, енді шешем үй шаруасынан шыға алмайды. Енді 19 жасымда тұрмысқа шықтым. Содан басқа отбасына келдім енді. Қыз баланың істейтін жұмыстарын көп білмейтінмін, енді қиналдым. Шешем марқымды айтты енді. Бір үйге келін боп бара жатсың, балам үйде қыз баланың жұмысын істеп көрген жақсың, енді қалай болар екен деп. Бірақ үлкен көрген қариялардың көрегендігінің арқасында менің енем жақсы кісі болды да, сол кісі үйретті. Менің істеген тамағым дұрыс шықпаса да жақсы тәтті екен деп мені алдау сұратып, өзі жұбатып, іштен етпейді, келесі жолы солай жасайсың, сүйтерсің деп. Мені тамақ істеуге баулыған сол еніме көп-көп рахметімді айтқым келеді енді. Расымен де, қыз баласына үйдегі аналарымыз айтады ғой, ертең сен бір әулеттің келіні боласың, сол кезінде мамасы не үйреткен деп айтпасын, сондықтан үйреніңдер деп бізге үйде мамам күнделікті бізге айтып отырады. Не қандай дүние істесеңдер де, махаббатпен істеңдер, сүйіспеншілікпен істеңдер, тек қана өздеріңе емес, біздің барлығымызға жасап жатырсыңдар. Осы нәрсені біліңдер, ұғыңдар деп үйретеді ғой. Жалпы жаңа айтып өттіңіздер ғой, қыз баланы қанша жастан бастап осы ас үйдің тіршілігіне дайындау керек? Өзімен бірге қанша жастан бастап осы тамақ пісіруге баулу керек? Енді қазақ халқымыз айтады ғой, қыз өссе елдің көркі, гүл өссе жердің көркі дейді. Қыз баланы тәрбиелеу ата-ананың үлкен борышы деп білемін енді. Мен өзім жаңа айттым, жас келін боп барғанда көп нәрсеге жұғысты бола алмадым да, бірақ туған ауылым Қазақстан ауылындағы біздің тәтелеріміз енді ол кезде орта жастағы адамдар, сол кісілер көп үйретті, көрдік, білдік. Қазір енді біраз қолымыздан әр нәрсе келеді. Соны өсіп келе жатқан немерелерім бар, 2 келінім бар. Соларға тәрбиелеп, көрсетіп, бәрін үйретіп, міне менің қазір 2 келінім де қолынан барлығы келеді. Қолдың сүтін сатып алады, ірімшік қайнатады, айран ұйтады, қатық сүзбелерін жасайды. Содан қарап, міне 4 қыз немерем бар, балан енді бәлен жастан тәрбиелеу керек, сүйту керек деп айта алмаймын. Кішкентай кезінен бастап ас үйге кірген кезде, апа не істеп жатырсың, апа мынаны қалай жаяды деп қазір немерелерім сұрайды енді. Содан да көріп, балалар өздері үйрене ме деген пікірдемін мен енді. Қазір үлкен немерем 6-шы класс оқиды, тортым пысырады өзі. Қазір балаларға жеңіл ғой, енді инстаграмнан қарап рецептерін бәрін алады да істейді. Одан қарап сіңілдер қарап тұрады, апай мен де көмектесейінші, мискерме мен айналдырайыншы, сүйтенші дейді. Енді соған қарап мен қатты қуанамын. Балалар енді өз білгендерімен өздері әр нәрсені тағымдарды пысырып, үйреніп жатады енді.
баланы бәлеңгізден тәрбиелеңдер, сүйтіңдер деп айта алмаймын. Кішкентай кезінен бастап енді бала неменеге құштар, соған қарай атана баулай берсе, бала алдағы уақытта жақсы болып тәрбиеленеді деп ойлаймын. Жаңа айтып кеттім, енді қыз бала деген болашақ ана, болашақ бір үйдің ұстайтын келін болады. Сондықтан өз анасының қасында жүріп тәрбие алғаны өте дұрыс қой деп ойлаймын. Енді жаңада айтып өттік қой, енді қыз баланы қалай тәрбиелеуіміз керек деп. Енді үйдегі келіндер мен қыздарға қандай кеңес айтамыз? Енді сіздердің бізден қарағанда енді көрген білгендеріңіз өте көп қой. Қашанда айтады ғой, қазақ қазыналы қартымыздың қашанда осындай ақыл кеңесін тыңдасақ біз кемде қалмаймыз деп. Е, рахмет ана. Қазақта сөз бар екен. Ана көрген тон пішеді, әке көрген ол жонат дейді екен. Енді келін қыздарымыз қазіргі заманда мен ойлаймын, бізден артық білмесе кем білмейді. Себебі не интернет деген бір жақсы дүние, одан жаңағы салтанат айтты ғой, тамақ дайындаудың неше түрі бар. Бірақ сол келіндеріміз сол нәрселердің бәрін сатып алмай қолдан істесе деген менің өзімнің ішкі ойым. Қыздарымыз да бірақ істеп жатады ғой, жаңа салтанат айтқандай торттарын бәрін. Оны сатып алсаң қанша ақша, ал енді қолдан жасасаң қайтсе де үйдің экономикасына біраз пайда келетін шығар. Енді келіндерге, қыздарға айтар ақылым, дүниенің бәрін қолдан жасап үйреніңдер дегім келеді. Салтанат апа, дұрыс. Мен де Жүкей апайдың сөзін қолдаймын. Енді қолдан істеп жасалған тағамның бәрі өте дәмді, тәтті болады ғой. Енді арттағы ұрпақтарға да өсіп келе жатқан сол анасының істеп көргенін, барлығын үйренгені, тәрбие алғаны арттағы келешек ұрпаққа да жақсы. Енді қазіргі келіндер де, балаларымыз да бақытты ғой. Ақша болса бәр дүниені сатып алады, бірақ оны сатып алмай қолдан жасап табиғи тамақтарды істеп үйренген, үйреніп керек деген пікірдемін мен енді. Расымен де бүгін бір ерекше бір сұхбаттардың бірі болды десек те болады. Бізбен бірге келіп дидарласқандарыңызға көптен көп рахмет. Осындай тамаша дүниелерді, ақпараттардың барлығы бізге де, біздің көрермендерімізге де пайдалы болды деп есептейміз. Енді біздің көрермендерімізге, қала қонақтарына айтар өздеріңіздің таңғы тілектеріңіз болса? Енді таңғы тілегіміз келгенін ауыл соң болсын, ақ мол болсын. Өздерің де айларың оңынан, жұлдыздарың солынан тұсын, өркендерің өсін. Біз шақырып осындай әдемі сұхбат құрғандарыңа, тек соғыс болмасын. Қазіргі болып жатқан дүниені көріп телевизордан жүрегіміз ауырып жатыр. Не жетпейді дүниеде, бәрі қазір толып тұр. Тек қана бейбітшілік болсын, ұрпағымыз соғыс көрмесін. Біз енді соғысты көрмесек те соғыстан кейін ұрпақпыз ғой, біраз жетіспеушіліктер бәрі болған шығар. Енді мына жетіскен заманда ұрпақтарымыз тек қызық қуаныш көрсін, соғыс болмасын. Сендер бізді осылай шақыра беріңдер арналарыңа. Біз келіп өзіміз білген дүниелерімізді сендерге айтып беруден жалықпайық. Бәрі адамдарда денсаулық болсын. Бізді көріп отырған барлық ағайынға ұлы соң болсын, ақ мол болсын. Дастархан толы ас болсын, маңай толы бас болсын дегім келеді. Әмин, айтқаныңыз келсін. Мен де айтайын. Ал енді мына келіп жеткен жаңа жылымыз баршылы береке, мерекелі, молшылығы мол жыл болсын. Енді еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Арттағы өскелең жылқан өскелең ұрпақтарымыз бейбітшілік өмірде болсын дегім келеді. Әрбір отбасына денсаулық, ұзақ ғұмыр, береке бірлік ынтымақта, еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын дегім келеді. Енді келе жатқан наурызымыз тағы да құтты болсын.